Армысыздар эфирде сұхбат. Бүгінгі студиямыздың қонағы Алихан Бөкей қанатындағы нөмірі 25-ші жалпы білім беретін орта мектептің директоры Тұрсынова Сәуле Нұрғалиғызы келіп отыр. Сәуле Нұрғалиғызы, студиямызға қош келдіңіз. Енді міне биылғы оқу жылы бір ерекше басталды деп ойлаймын. Үйткені Қасым Жомарт Кемелұлының президентіміздің халыққа жолдауымен тұспа-тұс келді. Осы туралы өзіңіз жолдаудан не түйдіңіз, оқу жылдарыңыз қалай басталды, сол жөнінде баяндап берсеңіз. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер, саламатсыздар ма. Расында да соңғы екі жылда біздің ел президенті өзінің халыққа арналған жолдауын біздің оқу жылымызға тұспа-тұс, бізге де бағыт-бағдар берген сияқты үлкен алдымызға жауапты істер жүктелуде. Биылғы жылғы ел президентіміздің алдымызға қойған негізгі бағыттары бұл әсіресе балалардың қауіпсіздігі, және балалардың тамақтану режимдеріне, тамақтану құрамына, денсаулықтарына аса назар аударуды талап етіп отыр. Сонымен қатар, бәрімізге де мәлім, тәрбие мен білімнің тұтастығын еске ала отыра, мына ел жолдауымен қатар келіп отырған оқу жылына байланысты білім министрлігінен де келіп отырған басылымдар қатар келуде. Мысалы, биылғы жылы осы жолдауда айтылып кеткен жаңағы тамақтану балалардың денсаулығына назар аудару болса, бізде де әдемі өзгерістер, ол бастауыш сыныптарды тегін тамақтандыру, бұл тегін тамақтандыру әзіріндегі жаз, қыз, күз, көктем айларына байланысты әзірмені дайындалуына аса ерекше оның ішінде мән беріліп, оның ішінде манағы дәрумендердің болуы, бал деген сияқты сондай өнімдерді қосуы талап етіліп отыр. Енді сонда Сәуле Нұрғалиғызы, бірінші сыныптан төртінші сыныпқа дейін балалар тегін тамақ ішеді ғой. Бірінші сыныптан төртінші сыныпқа дейін тегін, және де әл-ауқаты төмен деген аз қамтылған отбасылардың балалары да бізде тегін тамақтануда. Иә, өте керемет екен. Бұл жұмыстар жүріп жатыр, уже тәртіппен күшіне еніп. Бүгінгі күні балалар сондай, өзім сабақтан шықтым жаңа, асханада болып, балалармен сұхбаттасып, бүгінгі нәтижесін көріп шықтым. Иә, өте жақсы екен. Бұл енді ата-аналарға да бір үлкен көмек қой. Балалардың саламатты өмірі, денсаулығы сол. Ең басты нәрсе дейсіз ғой. Сәуле Нұрғалиғызы, енді өзіңіз жолдаудың қай тұстары сізге ұнады, және осыны ұжыммен талдап үлгердіңіз бе? Әрине, президентіміздің жолдауын тек қана біздің ұжым ғана емес, жаппай ойлайым, қазақ халқы еліміз талдап, өзіне керек және де назар аударатын жерлеріне аса маңызды жерлерін түртіп алды деп ойлайым. Сонымен қатар біздің ұжымымызда сол күні эфир аяқталғаннан кейін өзіміз жиналып, осы жолдауға байланысты мектепте біз әркіміз қандай өзімізге түрткен мәселелеріміз бар, соны талдадық. Ең бірінші жаңа айтып кеткен ол оқушылардың қай жерде болмасын, қай сабақта болмасын, мектептің қай бұрышында болмасын, балаларға қауіпсіздік жағдайын жасау. Бастысы, ең бастысы қауіпсіздік жағдайы. Осы тұрғыда мектеп басшысы ретінде айта кететін, биылғы жылы 4 миллион 700 мың теңгеге қауіпсіздік тұтқылдары орналастырып, күзетші агенттіктерін қабылдап жатырмыз. Олар мектепті күннің атысымен түннің батысы сол жерде кезекшілік етеді. Бақылайды. Бақылайды. Және видеокамералар, әлгі тревожный сигнализация дейміз ғой, сондай сигнализациялардың барлығы да 100% жұмыс істеуіне,
былайша айтқанда, балалардың мектепке келіп кету қауіпсіздігін жасап отырмыз. Толығымен қамтамасыз етіп отырмыз. Екінші, денсаулықтарына аса назар аудару керек десек, мысалға, біздің оқушылардың сабақтан тыс, осы денсаулықты нығайту барысында жүргізілетін үйірме секция жұмыстарының бүгінгі күні қатарын тізіп қойдық. Балаларға 1-ші, 4-ші сыныптардың арасында шахматы, шашки, волейбол, баскетбол, күрес деген сияқты үйірмелер ұйымдастырылды. Тегін ол бюджеттік неден қарастырылған. Енді денсаулыққа байланысты бұл жаңағы тамақ әзірі мәзірі, е? Соған байланысты да оның дәруменді болуы, оның мәзірге сай болуы, оқушылардың уақытылы аз ғана уақытта емес, 15 минуттық уақытта әр сынып тамағын уақытымен ішіп демалуға мүмкіндік жасап отырмыз. Сондай-сондай әдемі іс-шаралар бастама алуда. Сәуле Нұрғалиқызы, енді міне биыл мектеп табалдырығын сіздерде бірінші сыныпқа қанша бүлдіршін аттап отыр? Биылғы оқу жылына бала санын әр мектеп қаңтар айынан бастап жоспарлай бастайды. Жоспар бойынша қазір біз... өткен жылғы жоспар бойынша 3 сынып ашамыз деген біз 24-25 баладан жоспарлаған болатынбызда. Бұл мінекей бала санының көбеюіне байланысты, өзіміз өте қуанып отырмыз, қазақ тілді оқитын балалардың санының көбейгені деген ғой, 4 сынып толығымен отыр, бұл 90 балаға шуық қазақ тілінде оқылатын балалар санын қабылдап отырмыз. Сонда бір сыныпта неше баладан? 24-25 баладан отыр. Одан артық отырғызбайсыз? Отырғызбаймыз, жоқ. Бәрі қазақ тілін меңгерген балалар ғой. Енді қазақ тілін меңгерген, бала бақшадан келген балалар бар, ауылдан көп көшіп келген маңайдағы балалар келіп жатыр. Енді сонымен қатар, енді расын айтсақ, енді бүлдіршіндердің балалардың барлығының тілі дамып, қазақи деп айта алмаймын, бірақ қазақ ортасын таңдап, қазақ тілінде оқим деп келген балалар ғой. Әлі де жұмыс істеп орнына келтіреміз деп ойлаймын. Тілдерін дамытып дейсіздер ғой. Ол үшін тағы да жағдайлар жасалған, мәтінді оқу деген сияқты үйірмелер, сабақтан тыс түстен кейін дайындық топтарын ашуға қазір ойластырып жатырмыз. Балалардың тілін дамыту барысында мектепте көп жұмыстар алға жоспарланып отыр, солар іске асады деп ойлаймын. Әрине, жаңа да айтып жатырсыз ғой, мектепте сабақтан тыс үйірмелер деп. Бұның өзі балалардың бос жүрмеуіне әсерін тигізеді дейсіз ғой. Әрине, әрине. Бос уақытты үнемдеп пайдалану үшін осындай әзірлеп отырмыз. Балалар біздің мектеп бір ауысымды мектеп, сондықтан ата-аналарға өте қолайлы. Асханамыз таңның атысы, күннің батысы ашық. Сабақтарын біткеннен кейін өздерін тамақтандырып алады да, түстен кейін қосымша сабақтарға, үйірме секцияларға осы ауысымнан шыққан балалар мектептің ішінде. Өйткені бізде мектеп береке мүлтік ауданында ғой, ол жерде спорт кешені деген сияқты мәдени орталықтар аз болмаудың қасы ғой, ал мектеп сол мүлтік аудан үшін бір мәдени орта деп айтуға болады. Сәуле Нұрғалиқызы, енді биылғы жылдың өзгерістер туралы жалпы айта кетіңізші, мектептегі каникулдар, балалардың демалыстары өзгерді ма? Сосын оқу жылын аяқтау сол 25 мамырда қалды ма? Сол туралы айтыңызші. Иә, биылғы оқу жылын ерекше бастағалы отырмыз, өйткені жаңа айтып кеттім, бізге қойылып атқан талаптар, талап пен басымдылықтардың өзінің ерекшелігінен аңғаруға болады. Биылғы оқу жылын оқу тәрбие процесінің тұтастығын аңғаруға болады. Ол оқу тәрбие жұмыстары үш құндылық арқылы анықталу керек деген біз өзімізге мақсаттар қойып отырмыз. Ол ар-ұят, талап және
ұлттық мүдде дейді. Міне, берілген құндылықтардың өзінен, міне, бізге қойылған талаптарды да байқауға болады. Мен математика сабағында, география, кез келген сабақтарда осы құндылықтарды өзімнің тақырыбыма қосып беріп отырсам, әр бала әр сабақтан тек қана менің пәніме қатысты ғана білімді алып шықпайды, сонымен қатар манағы қазақи талап, тәрбие тұтастығын көруге болады. Бұл құндылықтардың барлығын бес тақырып арқылы ашуымыз керек біз. Ол оқуға құштар, білімді бала, балалар мектебі деген жобаларды бастауымыз керек. Еңбегі адал жас өрен тақырыбында ашуымыз керек. Жеткіншектің жеті жарғысы деген жақсы тақырып беріліп отыр. Баланы жеті қырдан ашу деген сөз. Сабақ үстінде осының барлығын құзыреттілігін көрсетуіміз керек. Сабақтастықты көрсетуіміз керек. Міне, осындай әдемі жақсы құндылықтармен жаңа жылды бастағалы отырмыз. Барлық оқушылар мен ата-аналар және қоғамды біріктіру мәселесі бүгінгі баланы өзім осы мектеп табалдырығынан бастап ол ертеңгі қоғам азаматы екенін осы табалдырықтан түсініп ол өзінің Қазақстан Республика азаматшасы екенін, азаматы екенін түсініп шығу ерекшеліктерін бала зейініне енгізуімізді талап етіп отырмыз. Иә, өте керемет екен. Енді жаңағы сіз каникул жөнінде айтпайды. Тағы да бір ерекшелік, міне, биылғы жылы ата-аналардың сұрауымен мен деп айтсақ болады, қоғамның көзқарасын ескерген болады деп ойлаймын. Былтырғы жылы өзгеріс болды ғой, 31 мамырмен аяқталып, не жұмыс апталары өсіп, оқушыларға ыңғайсыздық туғызды дегенді енді мен де қолдаймын. Биылғы жылы оқу жылымыз 25 мамырмен аяқталады. Әрбір демалыс күндері бір-екі күнге өзгертіліп, өз қалпына ақырын келе жатыр. Сонда сіздер 5 күндік оқумен оқисыз. 5 күндік оқу арнасында жұмыс басталып жатыр. Қазір сабақ кестесі енгізілді, жасалды. Ата-аналармен бізде попечительский совет дейміз ғой, не кеңесі бар, ата-аналар кеңесі. Ата-аналар кеңесі. Сол ата-аналар кеңесі арқылы талданып, бүгінгі күні келісіліп, бүгінгі күні орта буында 5-6 сабақпен аяқталады. Жоғарғы 10-11 сыныптарда 7 сағат, ол 2:35-те сабақ аяқталады. Толығымен. Толығымен, оның ішінде тамақтану, демалу үзілістері бар. Сондықтан ыңғайлы және балалардың жаңа айтып кеткен қауіпсіздігі мен денсаулығына аса назар аударылып жасалған кестелеріміз дайын. Ал енді каникулдар уақыты әр 90-ның аяғында бұрынғыдай қалады ғой. Иә, 10 күннен 7 күннен 10 күнге дейінгі аралықта. Иә, балалардың толық демалуына дейсіз ғой. Жаңа енді жалпы мектептеріңізде ағылшын тілі бастауыш сыныптан басталама, бастауыш сыныптың нешінші сыныптан басталады ағылшын тілі? Иә, былтырғы жылғы оқу жылынан бастап тілге деген баланың тілді қабылдау деңгейін ескере отырып, мына қазақ тілден өзге тілді енгізу процесінде кішкене өзгерістер бар. Мысалға, бұған дейін біз орыс тілін, ағылшын тілін, қазақ тілінен тілі пәндері сияқты бірінші сыныптан бастап оқытатын болсақ, былтырдан бастап орыс тілін екінші класстан бастап қосылады, ал ағылшын тілі үшінші сыныптан бастап қана қосылып, тілдер рет-ретімен баланың қабылдау зейініне байланысты осындай өзгертулер енгізіліп отыр. Бұл өте тиімді деп ойлаймын. Әсіресе қазақ тіліне тілді оқуға келген балалар үшін бұл өте жағдай жасалған өзгеріс деп ойлаймын. Иә, ал енді орыс тілінде оқитын балаларға қандай жағдай жасалған? Енді орыс тілінде қазақ тілін бірінші сыныптан бастап оқиды.
Қазақстан Республикасында тұрғасын, олар осы тілді менгеру мақсатында. Және де айтпақшы, тағы да бір жақсы өзгерістер бар. Ол осы оқушыларға дейміз ба, ортаға дейміз ба, тілге деген жауапкершілікті, тілге деген құрметті өсіру бағытында. Бесінші сыныптан бастап, орыс тілді де, қазақ тілді де оқушылар жыл соңында қазақ тілінен емтихан беретін болады. Мінекей осылай-осылай біртіндеп қоғамды, қоғам мүшелерін осы өзіміздің, еліміздің тіліне деген құрметімен жауапкершілігін өсірмек. Сонда нешінші сыныптан бастап емтихан тапсырады? Бесінші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін барлық оқушылар оқу жылының соңында қазақ тілінен емтихан беретін болады. Сонда ол нешемен аяқтағаны? 4-5-ке аяқтаса да? Оның несі жоқ, шеттеуі жоқ. 5-ке аяқтап қазақ тілін бермесін деген жалпы, барлық оқушылар 5-10-ге дейінгі қазақ тілінен емтихан тапсырады. Иә, өте жақсы жасалған жағдай екен. Ал енді Сәуле Нұрғалиқызы, сіздердің мектептеріңізде ата-аналармен жұмыс тығыз жолға қойылған. Оны естіп те жүрміз, көріп те жүрміз. Сол қандай жұмыстарды биыл жаңғырту ойларыңызда бар? Әрине, жаңа айтып кеттім, оқу жылының басында әрбір мектепке білім ордаларына қойылған талаптардың бірі ол ата-аналар академиясын құру және ардагерлер мен педагогикалық саладағы ардагерлер мен тығыз жұмыс істеуде деп. Сондықтан осы берілген құндылықтарды, басылымдықтарды іске асыру жолында мектепте бірнеше жобалар жүзеге асырылды. Оның бірі әрине ол отбасымен кітап оқу, кітап құштарлықтарын көрсету, отбасының әр мүшесі кітапқа деген қандай құрмет, ол бала да сол әкесімен шешесіне қарап өседі. Сондықтан осы жобаны іске асырудамыз. Ата-аналар академиясын жүзеге асыру барысында мектебіміздің әр бейсенбісі күні тікелей эфирде Инстаграм және Фейсбук парақшасында кітапханашымыз ұрпаққа аманат деген жақсы теле арна дейміз бе, онлайн арна дейміз бе, осындай арна жүргізіп отыратын боламыз. О жерде біз ата-аналардың ішіндегі қоғам қайраткерлері, осы қоғамдағы белгілі бір өзіміздің солтүстік Қазақстан облысына танымал, республикамызға танымал атақты қайраткерлерді шақырып, өзіміздің ата-аналарға тікелей эфир жүргізетін боламыз. Сол жерде тәрбие, құндылық, ұлттық аманат деген мәнағы айтылып кеткен құндылықтарды ашу барысында 30 тақырыпты жария етіп қойдық. Әр тақырыпқа қоғам қайраткері жаңа айтып кеткен ата-аналардың ішінен бөліп-бөліп әр бейсенбі күні сондай эфир жүргіземіз. Сонымен қатар былтырғы жылдан бастап орын алған, жаңа айтып кеттік, президентіміз де айтып жатыр, өзіміздің мына білім ордаларына берілген талаптардың ішінде де ол денсаулық мәселесі, оқушылардың денсаулықтарын нығайту және көп балаларды спортқа тарту деген сияқты. Соған байланысты біздің мектепте былтырғы жылдан бастап ата-аналар спорттық лигасы ашылған. Ол жылдың басында басталады, 4 түрлі сайыс спорт түрі болады. Ол теннис, дартс, волейбол және шашки. Осы 4 түрде спорт түріне барлық ата-аналардың қатысуын талап етеміз да. Сынып-сыныппен өзі жарыс жүргізіледі. Сон жылдың соңында ең жеңіп шыққан жеңімпаздарды қорытынды линейкада біздің сап түзеуімізде қорытындылап жеңімпаздарға тегін бізбен мектебімізде спонсорлық көмек енді жасалып тұрады. Ол мына Леонтьев жеке меншік Нептун жауапкершілігі шектеулі серіктестік. Сонда ата-аналарды бір күндік демалысқа
не бер, жолдама берет. Соған семьясы мен, балалары мен барып, жанұясымен қайтуға, сонда мүмкіндік жасаймыз. Ата-аналарымыз өте белсенді, сонымен қатар, оның ішінде наурыз мерекелері, ата-аналарымен бірге жүріп, үлкен өзіміздің ұлттық мейрам ғой, соған байланысты ата-аналардың қатысулары да өте белсенді түрде жүреді. Иә, сонда қарым-қатынас жасап отырамыз. Тағы да бір жаңашылық, ол біздің мектепте, мектепте бір күн деген жоба бар. Ол күні ол қандай жоба? Кез келген атана сабақтың басында 8:30-да баласымен кіреді, 2:30-ға дейін мектептің барлық күн тәртібі бойынша баламен бірге сабағында отырады, үзілісте қандай шаралар жүріп атады, соны көреді, асхананың мәзірімен балалармен бірге тамақтанады, сынып жетекшісінің рөлін байқайды, соның барлығын қадағалап, сосын аталармен тағы да жиналамыз да, бір күндік көрген, ескерген, мүмкін ескертулері бар, мүмкін айтып, ауыз толтырып, мадақтайтын жерлеріміз бар, соның барлығын ортаға салып, ата-аналармен жақсы қарым-қатынаста тағы да қандай жоспарлар жоспарлау керек екен, айтып өтеміз. Иә, бұл да өте бір қарым-қатынастың өте бір түрі екен, кереметтей. Енді сіздер бұрында бір 100 кітап оқу деген болушы еді ғой. Қазір соны мектептің ішінде қалай жүзеге асырып жатырсыздар? Өте тамаша, жаңа айтып кеттім. Кітапқа құштар, иә. Кітапқа құштар жоба деген бе сіздерде қазір? Иә, сол сондай жоба, ол бірінші отбасылық жоба сол, сосын мектептің ішінде кім ең көп кітап оқыған оқушыларды да жыл соңында марапаттап, оларды ескеріп, ол баланы кітап оқуға қашан қалай тартамыз? Ол ең бірінші қандай да бір іс-шаралар арқылы. Сондықтан мына ақын жазушылардың әдеби кештері арқылы, мерейтойларындағы болып ататын іс-шаралар арқылы осы кітапқа деген құштарлықты өсіріп, сол 100 кітапқа деген жаңалықтарды ашып, ол оқыған кітаптарын ортаға салып, сараптап, басқа балаларды тартуға деген іс-шаралар кітапханада жиі-жиі орын алып тұрады. Иә, тағы да қандай жұмыстар жүргізесіздер? Енді мектептен тыс. Енді айтып кететін болсақ, сол мына сағат, пән сағаттар аяқталғаннан кейін бір мектепте түстен кейін бір қатар 20 үйірме ұйымдастырылған. Ол домбыра, би, жаңағы спорт түрлері, сонымен қатар өзіміздің балаларға ғана емес, басқа мектептерді де өзімізге шақырып, әртүрлі сайыстарды жүргізуге дайынбыз. Оқушылар арасынан, мұғалімдер арасынан. Оқушылар кімге қарап үйренеді? Кіммен? Әрине, ұстаздар. Бірінші ұстаздар көрсетуге қандай екен. Сосын балалар да соны жасайды деп ойлаймын. Әрі міне зерттеу жұмыстары жолға қойылған. Оқушылармен бала, бала мен отбасы біріккен үлкен зерттеу жұмыстары бар. Былтырғы жылы өте көп жеңімпаздар аллеясы деп айтуға болады. Көбейіп, оқушылар алдында, ата-аналар алдында, қоғам алдында 4 жылдық қана тәжірибесі бар мектеп, алдыңғы қатарлы мектептердің бірі болып атанып отырмыз. Иә, өте керемет екен. Сәуле Нұрғалиқызы, енді сіздерде мына ғылыми жоба, олимпиадаларға балаларды дайындық жұмыстар қалай жүріп жатыр? Ол қай уақытта басталады негізі? Мысалы жаңа айтып түртіп кеттім, қалалық, облыстық, республикалық жобалар тізімі оқу жылының соңында беріледі ендік жылғы қатысу бойынша. Сол қатарда бізде мектебімізде ғылыми әдістемелік жұмыстар аясында әр мұғалім өзінің зерттеу жұмыстарын жүргізу керек. Осы салада
зерде, және де менің отаным, тағы да осындай ғылыми жобаларға оқушыларды әр мұғалім бөліп-бөліп, мына сабақтан кейін тыңдап, зерттеу жұмыстарын бастайды. Бүгінгі күні зерде ғылыми жобаларға 20 шақты жобаны оқушылар арқылы шығарып отырмыз. Я өте кереметкен. Сәуле Нұрғалиқызы, бізге берілген уақыт өз мәресіне жетіп қалған екен. Тақырыпты қорытындылай қойсақ. Құрметті қауым, енді тек қана менің мектебіміз, барлық мектептерге қойылып атқан талаптарды жаңа айтып кеттік. Оқу жылы қайырлы құтты болып, манағы балаларымыздың дені сау, қауіпсіздігі жан-жақты қамтылған, мына ғылыми тағы да сыныптан тыс жұмыстары әр мектепте де қолға алынады деп ойлаймын, іске асырылады, және де мына президентіміздің жолдауында айтылған алдымызға қойған талаптарды орындауға қала мектептері, облыс мектептері дайын деп ойлаймын. Сәт сапар тілеймін. Құрметті Сәуле Нұрғалиқызы, осылай алтын уақытыңызды бөліп, халыққа маңызды дүниелерді жеткізгеніңіз үшін мен сізге алғысымды білдіремін. Алдағы оқу жылдарыңызды сәттілікпен бастап, сәттілікпен аяқтауға тілек білдіремін. Рахмет. Рахмет. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын www.kizilzhartovy.kz сайтынан көретін боласыздар. Келесі жүздескенше амандықта болыңыздар.